Эфир продолжит мой коллега Ерканат Кобжасар. Ерканат, сөз сізде. Рахмет, Полина. Ассаламу алейкум. Апта ортасындағы ақпараттар легімен таныс болыңыздар. Деңгейлік депозиті бар салымшылар өтеме қалу үшін қандай шартты орындауы тиіс? Они должны просто заявочным путем каждый вкладчик подать заявление. Салымның қай түріне 10%-дық сыйақы беріледі. Кімдер жайылым жердің жетіспеушілігін қолдан жасақ белген? Қазірдің өзінде қанша миллион гектар жеріміз бос тұр. Қант үшін 40 пышақ болып жүрген қазақстандықтардың назарына Ресей қант экспортына салынған тиімді толықтай алатын болды. Енді қашаннан бастап елге құмшекер үздіксіз жеткізіледі. Қазақстанда дәрі-дәрмек бағасы тағы да көтеріле ме? Зарплатамыз кішкентай ғана. Дәрі-дәрмек самый необходимыйлар болса өте қымбат. Үкімет дәрілерді сандықтан балауды не себепті міндеттеп жатыр? Уақыт жетпегенде біз басқа адам жалдауымыз керек болады. Қаңтардағы екінші деңгейлі банктерде депозиттерін теңгемен сақтаған азаматтар 10% сыйақысын алу үшін 1 қазанға дейін өтінім беру керек. Қазір қаржы ұйымдары өтінім беру ережесін дайындап жатыр. Ал сыйақы келесі жылы 24 ақпаннан кейін 7-10 күн ішінде есептеліп салымшыларға таратыла бастайды. Биыл ақпан айында Ұлттық банк пен үкімет теңгедегі салымдарды сақтандыруға арналған бағдарламаны бастаған еді. Яғни теңгемен сақталған депозиттерге банк төлейтін пайыздық мөлшерлемеден бөлек мемлекет салым сомасының 10%-ын сыйақы ретінде береді. Бұл бір реттік өтемақы. Тек бір ғана шарт 2022 жылдың 23 ақпанынан бастап келесі 12 айда, яғни 2023 жылдың 24 ақпанына дейін депозиттегі соманы банкте сақтау керек. Оның үстіне өтемақы 20 миллион аспайтын сомаға беріледі. Енді салымшылар 1 қазанға дейін сыйақы алу үшін өтінім беруі керек екен. Әзірленген жобаға сәйкес салымшының келісімі туралы өтініш беру тәртібі мен тәсілін 2-ші деңгейдегі банктер айқындайтын болады. Банктер өтініш беру тәсілін анықтап, аталған құжат бекітілгеннен кейін өтініштер жинауды бастайды деп болжануда. Ұлттық банктің ақпарына сай, бағдарламаға қатысатын шоттардың шамамен 93%-ы 3 миллион теңгеден аспайтын салымдар. Ал салымшыларға өтемақы төлеуге кететін шығын шамамен 550 миллиард теңгені құрайды. Өтемақы бюджет есебінен төленетіндіктен банктердің қаржылық тұрақтылығына қауіп төндірмейді. Они должны просто заявочным. Менің ойымша өтініш беруде еш қиындық болмау керек. Әр салымшы сыйақы алуға өтініш беруі қажет. Депозиттерді кепілдендіру қоры оны қарастырады. Ары қарай бұл ақша бюджеттен бөлінетін болса, біз қараймыз. Ал егер Ұлттық банктен бөлінсе, солар қарастырады. Бұл баяғыдан келе жатқан механизм. Айта кетейін, теңгелік салымдарды қорғау бағдарламасы арқылы жинақ салымдарға, депозиттерге кепілдік беру қорындағы мерзімді және мерзімсіз салымдарға, сондай-ақ отбасы банктегі салым өтемақы беріледі. Сыйақы келесі жылы 24 ақпаннан кейін 7-10 күн ішінде есептеп салымшыға аударылады. Өмір Серікбекұлы, Дидар Елеуов, Информ бюро, Нұр Сұлтан. 15-ші қыркүйекке дейін табысы мен меншігіндегі мүлкі туралы декларация тапсырмаған шенеуніктер жауапкершілікке тартылады. Өйткені ережеге сай мемлекеттік қызметкерлер мен оларға теңестірілген тұлғалар 1 жыл ішіндегі кірісін сатып алған немесе сатқан жылжымайтын жылжитын мүліктері жайлы есеп беру керек. Болмаса айыппұл салынады. Ал нақты табысын жасыру үшін байқамай кейбір мүлкін көрсетуді ұмытып кеткендерге жаза тіптен ауыр. Өткен жылы 20 жылдай талқыланып, түрлі себептермен кейінге шегеріліп келген табыс декларациясын тапсыру басталды. Бірақ кезең-кезеңмен енгізілетіндіктен әзірге тек мемлекеттік қызметкерлер мен оларға теңестірілген тұлғалар тапсырып жатыр. Сондай-ақ банк, сақтандыру және бағалы қағаздар нарығының ірі акционерлері де міндеттелді. Сәйкесінше жұбайлары да жылдық кірісі мен мүлік туралы мәлімет беруі керек. Бұл еліміздегі жемқорлық деңгейін төмендету үшін қолға алынған іс. Сол арқылы мемлекеттік қызметте жүріп, бір айлықтың бетіне қарап отырған шенеуніктерде қыруар қаржы, қымбат киім, көліктің қайдан пайда болғанын білуге мүмкіндік болады. Яғни олар табыс туралы ақпаратты беріп қана қоймай, оны дәлелдеуі тиіс. Ал кірісін жасырып, толық емес не қате өткізсе, жауапкершілікке тартылады. Алайда айыппұл бірден салынбайды, алдымен ескерту беріледі. Егер 1 жыл ішінде қайталанса, сөз басқа.
Яғни ережені бұзса 15 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынады. Бұл 45945 теңге. Егер қате не толық емес мәлімет берілсе 9189 теңге. Жасырып қалса жасырын объектісіне салынатын салық сомасының 200%, қайталанса 300% мөлшерінде айыппұл төлейді. Бірақ ағаттық жіберген азаматтар қатесін түсініп, түзетіп жатса айыппұл салынбайды. Әлалда жалпы халықтық табыс декларациясының 3 кезеңі бар. Соған сәйкес келесі жылы мемлекеттік кәсіпорындар мен квазимемлекеттік сектор қызметкерлері меншігіндегі активтері жайлы есеп бере бастайды. Яғни дәрігер, мұғалім де жылдық табысын мүлкін жариялайды. Әйелі немесе күйеуі де міндеттеледі. Ал 2024 жылы бизнесмендер, 2025 жылы бүкіл халық тапсырады. Негізі есалық азамат деген мобильді қосымша әзірленіп, осы қосымшаның арқасында көптеген мемлекеттік қызметшілер былтыр және биыл да небәрі 2-3 минуттың ішінде осы декларацияны тапсырып отыр. Оның ешқандай қиын емес екенін дәлелдеп отыр. Ол декларация тапсырудың сонымен осы үдерісті жалпы қарапайым халық үшін неғұрлым жаңағы оңай болу үшін осылай жасалып отыр. 3 жылдан соң қазақстандықтардың басым бөлігі өзіне тиесілі үй, пәтер, жер, көлік, акция, облигация тіпті қорасындағы қой, тауықтарына дейін көрсетуге міндеттеледі. Бұл науқан тұрғындардың тұрмысы мен табысын сәйкестендіруге сеп болмақ. Нұрболат Жаңабекұлы, Влад Шишко, Информбюро, Алматы. 1-ші қыркүйектен бастап елімізде дәрі-дәрмектерді цифрлық таңбалау тарифі енгізіледі. Оның құны 2 теңге 4 тиын. Денсаулық сақтау министрлігінің өкілдері бұл заңсыз айналымда жүрген препараттарды анықтау үшін қажет дейді. Ал дәрхана иелері мұндай өзгеріс күзден бастап барлық дәрі-дәрмек түрінің 10%-ға қымбаттауына әкеледі деп отыр. Себебі сандық таңбалау дәрханаларға қосымша шығын болатын көрінеді. Елімізде 1-ші шілдеден бастап енгізілген дәрі-дәрмектерді цифрлық таңбалау тарифі күзден бастап есептеледі. Оның көлемі 2 теңге 4 тиынды құрап отыр. Яғни 1-ші шілдеден бастап шығарылған дәрілердің арнайы штрих коды болмаса, ол заңсыз шығарылған деп есептеліп тәркіленуі тиіс. Ал бұл талапқа бағынбаған дәріхана иелеріне қомақты айыппұл салынбақ. Тәуелсіз дәріханалар қауымдастығындағылар бұл қосымша шығын. Бұл себепті бағаны өсірмесек пайда көре алмаймыз. Өйткені бір адам оның дәрілігін алып жүре алмайды. Оның уақыты жетпейді. Уақыт жетпегендіктен біз басқа адам жалдауымыз керек болады. Мен қазір зарплата қанша? 150-200 арасында ғой. Яғни сандық таңбалау күзде дәрі-дәрмек бағасының шамамен 10%-ға дейін қымбаттауына әкеледі дейді. Ал екі ортада бұл қарапайым тұрғындардың қалтасын қағатын анық. Себебі онсыз да бағасы аспандап тұрған дәрілерді көпшілік сатып алмайтын жағдайға дейін жеткен. Не қылатынымызды білмейміз. Страховой төлеп жатырмыз. Зарплатамыз кішкентай ғана. Дәрі-дәрмек самый необходимыйлар болса өте қымбат. Бывает, что даже не хватает пенсии на эти таблетки. Ну, бывает так, что придешь, а это лекарство стоит 13600. Бірақ денсаулық сақтау министрлігінің өкілдері цифрлық таңбалауды енгізу елге контрабандалық жолмен кіргізілетін және заңсыз сатылымда жүрген дәрі-дәрмектерді анықтауға септігін тигізетінін айтады. Бірақ баға саясатына айтарлықтай әсер етпейді деп отыр. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасында 6000-нан астам дәрілік затқа шекті баға белгіленген. Ол бекітілген шекті бағадан дәріхана ұйымдары одан асып сата алмайды. Анықталса, онда ол дәріхана иесі әкімшілік құқық бұзушылық жаңа хаттамасы толтырылып, сол дәріхана иесіне ол айыппұл төленеді ол үшін. Сондықтан ол әрбір дәріхана иесі осы бекітілген шекті бағаны сақтауға міндетті және сақтайды. Дәріхана өкілдері министрлік айтқандай бағаны реттеп ұстап тұра алмайтындарын айтады. Себебі мұндай шектеу бизнесімізге табыс әкелмейді дейді. Ал табыс болмаған соң дәріханалар бірінен соң бірі жабыла бастайды деп отыр. Руслан Жасұланұлы, Азамат Елубаев, Информбюро. Қазақстанда жыл басынан бері қант бағасы шамамен 72%-ға қымбаттаған. Energyprom KZ сарапшыларының мәліметінше тек соңғы 2 айдың өзінде баға 13%-ға өсіпті. Мәселен, маусым айының соңында елдегі ең қымбат қант Алматыда тіркелген. Мұнда әлеуметтік дүкендердегі құмшекердің келісі 537 теңгеден сатылған. Одан кейін Қонаев қаласында қанттың келісі 526, ал Атырауда 512 теңгеге саудаланған екен. Сондай ақ биыл елімізге әсіресе Ресейден ең көп импортталатын қант өндіруге арналған шикізат көлемі 60 есеге төмендеп кеткен. Мәселен, сәуір айында көршілден небәрі 60 мың тоннадай шикізат әкелініпті. Ал былтыр дәл осы уақытта Ресейден 380 мың тонна шикізат жеткізілген. Бразилиядан да келетін шикізаттың импорты биыл 2,13%-ға кеміген. Міне осының салдарынан отандық қант өндірушілердің шығаратын өнімі шамамен 65 мың тоннаға дейін төмендеп кетіпті.
Ал 1-40-йоктен бастап, жыл соңына дейін елімізге Ресейден 168 мың тонна қант жеткізілетін болды. Яғни, бұған дейін Қазақстанға тоқтап келген Ресейдің қант экспорты Евразия экономикалық комиссияның шешімімен қайтадан жалғасады. Қазақстанда шаруалар үшін жайылым жердің жетіспеуі қолдан жасалып келген. Бас прокуратура осындай қорытындыға келді. Құзырлылар соңғы 3 жылда 18 миллион гектар жердің игерусіз қалғанын анықтапты. Тағы 5 миллион гектар заңсыз берілген жайылымды мемлекет меншігіне қайтарған. Ал 4 миллион гектар алқап шын мұқтаждарға үлестіріліпті. Қадағалаушы орган өкілдері бай бағландардың гектар аумақты еншілеп алып, оны игере алмаса да уысында ұстап отырғанын айтады. Бас прокуратура қазір еліміздің шаруалары үшін әлі 15 миллион гектар жайылым жердің жетіспейтінін мәлімдеді. Мәселен, Түркістан облысындағы Бейнеткеш ауылының халқы осыған дейін пайдаланып келген 50 гектар жайылымның жекеге сатылып кеткенін байқамайда қалған. Енді елді мекендегі 5 мыңға жуық малды қайда бағаратындарын білмей дал болып отыр. Тау баурайына іргелес жатқан ауылдың онсызда азынаулақ жайылымының 50 гектарға жуық жерін жырымдап, жекенің уысына кеткеніне жұртшылық наразы. Қарашыға тиесілі аумақты қалтасы қалыңдардан алып қалуды сұрап, бармаған жеріміз қалмады деп отыр халық. Мына Төлеби ауданының әкімшілігі ешқандай немқұрай қарап жүр. Ешқандай. Бұны біз атқарушы билікке бәрін айттық. Біреу келіп, мынаны тексерген жоқ. Әубаста селолық тұтыну кооперативіне тиесілі болған аумақты аудан әкімдігі өз меншігіне қаратып алды дейді тұрғындар. Айтуларынша сол арада, яғни 2007 жылы бірден сатылып кеткен екен. Түрлі жан жануарлар өсіп жатыр. Біздер мал жайып жатырмыз. Міне қанша табиғат өсімдіктер өсіп жатыр. Соның барлығына зиян келтіріп жатыр да, ал енді біздің халқымыздың жерін, біздің елдің жерін біреуге беріп жібергеніне өте біз наразылық білдіреміз. Жекеге өткен соң да бірнеше рет сатылымға түскен жайылымды бәзбіреулер қоршап алуға тырысып бағуда деп отыр халық. Жергілікті жұрттың айтуынша, жайылымға иелік еткен қожайын тау бөктеріндегі сонау Сарыбұлақтың шоқысынан бастап, Үштөбеге дейін ұзындығы 2,5 шақырымдық тура осындай траншеяны қазып тастапты. Тереңдігі 80 сантиметрді құрайтын мұндай шұңқырға ауылдағы ұсақ мал жиі түсіп кетеді екен. Қазылған аумаққа абайсызда түсіп кеткен ешкілерді де кездестірдік. Жұртшылық ашық су көзін іздеп келген мал осылай майып боп жатыр дейді. Өткені сатылып кеткен жайылым аумағында жер астынан шығатын бұлақ бар екен. Ол аудан әкімі қай қарап отыр? Ауыл әкімдері қай қарап отыр? Осы ауыл шаруашылығы мақсатында деп беріп деп олар айтып жатыр. А бұл ауыл шаруашылығы беретін жер емес қой? Бұл жайылым жер. Ол ауыл шаруашылығы мақсатында берілетін жер бөлек болады ол. Ол суғармалы жер болады. Ол тәлімі жер болады. Ал әкімдік өкілдері жұрт айтқанда жайылымның заңдылығын қайта қарауға емес, қазылған траншея үшін жер инспекциясына хат жолдапты. Бірақ әзірге жер иесіне шара болмады деп отыр. Біз оларға хат жолдадық, жердің қыртысын қазған үшін ғана. Ауыл жұрты жайылымымыз қайтарылмаса, арызымызды президентке арқалап барудан тайынбаймыз деп отыр. Жайылым қалсын! Жайылым қалсын! Жайылым қалсын! Мақсат Жақсыбайұлы, Информ бюро, Түркістан облысы. Қаңтар оқиғасынан кейін қамауға алынған Қайрат Құдайберген Аманат партиясының құрамынан шығарылып, депутаттық мандатынан айырылды. Бұл туралы Алматы қаласы мәслихатының кезектен тыс сессиясынан кейін белгілі болып отыр. Қалалық әкімдіктің мәліметінше аумақтық сайлау комиссиясы мен Аманат Қазақстан халық партиясы филиалдарының шешімі негізінде 11 депутат мандатын тапсырды. Олардың қатарында Қайрат Құдайберген де бар. Екі депутат сәуір айында қаңтар оқиғасы кезіндегі жаппай тәртіпсіздіктерді ұйымдастырды және қатысты деген күдікпен ұсталып еді. Алматы облысында Буаз биені жол талғамайтын көлігімен қасақана басып, кешірім сұрап құтылған азаматтың әрекетінен кейін ашуланған тұрғындар түнделетіп оның үйіне барған. Әлеуметтік желіде бір топ азаматтың тұрғынның үйіне тас лақтырып, тіпті оларға полицейлердің шамасы жетпей жатқаны көрсетілген видео тарап еді. Ал құзырлы орган өкілдері азаматтың есігінің алдында адамдардың топтасқанын растағанымен тәртіпсіздік болмады деп отыр. Айта кетсек, осыдан бірер күн бұрын жылқыны өз көлігімен басып өтпек болған Междуреченск ауылының 38 жастағы тұрғынның әрекеті көпшіліктің ашуын келтірген. Мұндағы бейнежазбада автомобильдің астында қалған жануардың қатты қиналғаны көрінеді. Ал полиция департаментіндегілер жанжалдан кейін көлік жүргізушіне қатысты жануарларға қатыгезді көрсету бабы бойынша іс қозғаған екен. Алайда ол әлеуметтік желі арқылы көпшіліктен кешірім сұрап, жылқының иесіне малдың құнын төлеген соң қозғалған қылмыстық іс тоқтатылған.
Biz bu takırıpta zanger Orınbasar Düzbayevpen talqılap körsek, Orınbasar Mırza, meselenin dəl osınçama uşıp ketuüne ne sebepte oylaysız? Негизи бизде адам менен жаныбарлардын карым-катынасы реттейтин Казакстандын заңнамалык базасы ар түрлүү деңгээлдеги бир катар укуктук актылар менен, сонун ичинде конституциялык негиз менен усулган. Ал маселенин кошумчама дау тууна колдонуштагы заңдын тийимсиздиги менен жергиликтүү полиция кызматкерлеринин кылмыштык ишти кыскартуулары себеп болду деп ойлойм. Өйткени жаныбарга анын мертүүгүнө алып келген катыгездикке кылмыштык кодекстин 316-бабынын 1-тармагы боюнча эң жогору жаза бул 30 тәүлүккө камакка алуу гана карастырылган. Ал осы аракет кылмыштык кодекс боюнча кылмыш эмес, терс кылык деп классификацияланады. Эгер де полицейлер мал бөтөн азаматтын ауласына жиберген тулганы, ал малды көлүктөн каккан адамды да бирдей жоопкерчиликке тартканда маселе булай ушукпас эди деп ойлойм. Айтыңызчы, көлүгү менен жылкыны басып өтпөк болгон азаматтын отбасына түн жамылып келгендер заң алдында кандай жоопко тартылуу мүмкүн? Негизи укуктук мамлекетте мындай жагдайларга жол берилмеу керек. Ал арандатууга апаргандар миндеттүү түрдө катаң жоопкерчиликке тартылуу тийиш. Эмне эскерте кететин бир жайт, мындай бирөөдүн үйүнө барып күч көрсөтүү, сес көрсөтүү, кокан-локкулукка жол берүү кылмыштык кодекстин 389-бабынын 3-4-тармактары боюнча өзүнчө бийлик этүү болуп табылат. Жана мындай аракетке баргандарга 3 жылга дейин бас бостандыгынан айыруу карастырылган. Орынбасар мырза, сухбат бергениңизге алгыс айтабыз. Сау болуңуз. Тикелей эфирде Информ бюро. Казахстанда босқындарға 3 ай мерзімге ел аумағында емін еркін жүруіне рұқсат берілуі мүмкін. Енді пана іздеп келгендер мен олардың жанұялары өтініш хат арқылы уақытша тұруға мүмкіндік алады. Сонымен қоса Ішкі істер министрлігінің босқындар туралы заңнамаға енгізген өзгертулерінде Қазақстанда адам саудасының құрбаны болып танылғандарға ел аумағында жарты жылға қалуға рұқсат беру көзделіп отыр. Бірақ бұл өзгертулер мен толықтырулар әлі күшіне енген жоқ. 2 тамызға дейін ашық үкімет парламентінде талқыланады. Шымкенттің 2035 жылға дейінгі бас жоспары бойынша бір ай бұрын басталған қоғамдық талқылау бүгін аяқталды. Тұрғындар 30 күн ішінде бас жоспарға 149 ұсыныс пікір білдірген. Олардың қатарында саябақтарды кеңейту, мектеп пен балабақшалардың санын арттыру, әлеуметтік экономикалық жағдайды жақсарту бойынша нақты ұсыныстар келіп түскен. Ең басты жаңалықтың бірі мегаполисте 5-ші жаңа одан пайда болады. Шымкент қаласының бас жоспары қойылған көрмеге бір ай ішінде 2000-нан астам адам келген. Олар қоғамдық тыңдаудан қалыс қалмай 150-ге жуық ұсынысын білдіріпті. Негізгі 30 ұсыныс қоғамдық көлікті дамыту бойынша айтылған. Қаланың сәулетіне қатысты 15 ұсыныс келіп түскен. Сондай-ақ абаттандыру, саябақтарды кеңейту жөнінде 24 ұсыныс пікір айтылған. Оның ішінде қоғам белсенділері бар, архитекторлар бар, жаңа депутаттарымыз бар, сосын жаңа біздің кәсіпкерлеріміз бар. Әрбір жаңағы өзі сала-саласымен профсоюздар, ассоциациялар келіп танысқан болатын. 3-4 рет біздің мамандарымыз қосылып бұл жерде коллективтік осындай шаралар өткіздік. Қазір қала 10 жыл бұрынғы бас жоспар негізінде дамып келеді. Алматылық сәулетшілердің нұсқауымен жаңартылған жоспар бір айдан соң жергілікті мәслихатқа жолданбақ. Жаңа жобада Шымкенттегі жасыл аймақ 5 есе артпақ. Сондай-ақ шойын жолдағы жеңіл көлікте іске қосылады екен. Ауаның тазалығы экологиялық ахуалды басты назарда. Қаланың каркасында жол құрылымдары қалай болады, жаңа өнеркәсіптік аймақ қай жерде болады, соған байланысты экологияға тікелей әсер етеді. Перерабатывающий металлургический мысалы, сондай өнеркәсіптер қаланың батыс жағында орналасады. Шымкентте 5-ші Тұран ауданы құрылды. Мамандар қаланың дамуы геологиялық құрылысына орай солтүстік бағытқа қарай өседі деді. Аумақ сайрам даласы деп аталады. Жердің бет-бедері мен құрылысқа икемділігіне орай Шымкенттегі көпқабатты үйлер солтүстік-солтүстік-батыс бағытында салынбақ. Ал жыл соңына дейін бас жоспар толық әзірленіп, үкіметтің арнайы қаулысы шығады. Ерлан Қуандық, Информ бюро, Шымкент. Цептер биыл Қазақстанда 27 жылдық мерейтойын атап өтіп жатыр. Бүгінде өріс кеңге жайылған компания әлемнің 40 елінде танымал. Цептер денсаулыққа пайдалы тауарлар арқылы адамдардың дұрыс тамақтануын, таза ауамен тыныстауын, мөлдір тұнық ауысу үшіне жағдай жасауды көздейді. Сондай-ақ компанияның тұтынушылар сұранысы артқан жаңа әрі сапалы өнімдер де жетерлік. Қазақстан нарығында 27 жылдан бері жұмыс істеп келе жатқан Цептер компаниясы пайдалы тауарлардың сан алуандылығымен танымал. Өнімдердің барлығы адам денсаулығын нығайтып, ағзаның жұмысын реттеуге арналған. Компания өкілдерінің айтуынша, бүгінде жаңа өнімдерге сұраныс та көп екен. Майон дербез ауа тазартқышы адамның 90 сантиметр радиусындағы ауаны тазартады, демек көзге көрінбес вакуумда жүргендей боламын. Себебі теріс иондардың генераторы орналасқан жаңа жабдық вирустар мен бактериялардың өкпеге түсуіне жол бермейді.
Цептердің тағы бір жетістігі мына емдік қасиеті бар көзділдіріктер. Шынысы фуллереннен жасалған соң, көздің айналаны тұнық әрі жарқын көруіне мүмкіндік береді. Бет бедеріңізге түсі мен стиліне қарай таңдауға болатын бұл көзділдірікті 3 жастан бастап кез келген адам тағып, өз денсаулығын түзей алады. 1986 жылы Австрияның Линц қаласында құрылған Цептердің бүгінгі таңда Швейцария, Германия және Италияда 8 зауыты жұмыс істеп тұр. Ал компанияның вице-президенті Биоптрон өнімінің пайдасына тоқталды. Бұл жарық терапиясы. Биоптрон құрылғыларынан түскен жарық адам жасушаларына тиімді әсер етеді. Жараны тез жазады. Сондай-ақ иммундық жүйені нығайтады, қан айналымын жақсартады. Өзім күнделікті қолданамын. Адам денсаулығына пайдалы тауарларды өндіру және таратуды мақсат еткен компания бүгінде тұтынушыларға 300-ден аса тауар түрін ұсынады. Цептер құрылғалы бері компания өнімін сатып алған 80 миллионнан астам адамның көбі тұрақты тұтынушыға айналған. Азамат Қабетов, Сергей Шуйский, Информ бюро, Алматы. Қатерлі сүйек ісігіне шалдыққан Диястың анасы Диана Ахментаева халықтан көмек сұрайды. Аты жаман аурудың белгілері Диястың 12 жасында біліне бастапты. Бар жоғы 16 жастағы жеткіншек бүгінгі дейін 15 операция, 25 химиотерапия, 46 рет сәулелік терапия жасатқан екен. Бірақ нәтиже болмаған, өкінішке қарай. Енді дәрігерлер бүгінгі дейін Түркияда ем алған Диястың аяғын кесу ең дұрыс шешім деген тоқтамға келіп отыр. 2019 жылы аяғының ауыратынына шағымдана бастаған Диясқа дәрігерлер нақты диагноз қоя алмаған. Тек 4 айдан кейін аяғы сый бастағанда қатерлі ісік екені анықталған. Алғашқы 2 жылда елде ем алып, 3 операция жасатыпты. Алайда 1-ші және 3-ші ота сәтсіз аяқталғаннан кейін ата-анасы Түркияға апарып емдетпек болады. 3 жылдан астам уақыт Диястың дертімен күрескен дәрігерлер ақыры жеткіншектің аяғын кесу туралы шешім шығарыпты. Өйткені аяғына түскен инфекция өрши қатерлі ісік басқа жерлеріне де шығуы мүмкін. Бұдан бөлек Диястың өкпесінде 7 жерден метастаз бар. Балам түнімен ұйықтамайды. Ауру жанын жеп барады деген Диана Ахментаева ұлынан айырылып қалам ба деп қорқады. Тапқан таянған ұлының еміне жетпегеннен кейін халықтан қаржылай көмек сұрауға мәжбүрмін дейді. Қатерлі дерттің 4-ші сатысына жеткен 16 жастағы Диястың операциясына 6 миллион теңге керек. Жалғыз баламды аяққа қою үшін барлығына дайынмын. Шынымды айтсам, жанымды сұраса жанымды беруге дайынмын. Әр күні балам жаны қиналып жылаған кезде жүрегім аузымнан шығып алып ұшып кетеді. Қолымнан келер шара болмайды. Сол үшін де осы операцияға келісіп отырмыз. Осы қиналғанның бәрі хотя бы артта қалсыншы. Қымбатты көрермен, Информ бюродан кейін Зейнеп телехикаясының жаңа бөлімін көріп, Түркияға саяхат ұтып алыңыз. Бүгін байқаудың соңғы күні. Тапсырма мынадай. Жасыл жейдемен жүрген Зейнептің фонында селфи түсіріп, Инстаграм парақшаңызға пост ретінде жүктеуіңіз керек. 31-ші арнаның логотипі анық көрінуі шарт. Және 31-ші арна аккаунтын белгілеуді ұмытып кетпеңіз. Толық ақпарат біздің Инстаграм парақшамызда. Бүгінгі ақпараттар легі осындай, онымен таныстырған ерғанат көп жасар, ауырмаңыздар.